Атым Олжас Құрманбек. Алматы қаласының тумасымын. Мамандығым қалаушымын. Үйде екі баламыз. Өзімнен кейін қарындасым. Әкешем өнерде, әншілер. Кішкентай кезден біз енді өнерге баулы өсірді. Бала кезімде Жаппас Қаламбаев деген біздің үлкен күйші атамыз бар. Сол кісілерді көріп өстім, жаңғы театрда әкемдер істеп атқан жерде. Сол кісіге бауызыма түкіріп кетеді жаңғы. Сен бала мықты музыкант боласың деп. Сол кісінің тілегі болар, өскеннен кейін Қобызға барып, Алматы қаласында Байсейіт мектебінде. Ұстазым Әбіді Манап Жұмабекұлы мектеп бітіргенше көп конкурстарға жіберді ағайымыз. Үлкен кісі 75-те болса да, жас баладай шауып алдымызда. Енді өте қатал болды деп айтамын ағайды. Бізге енді мүлдем демалыс бермейтін. Күнде таңнан кешке дейін тек мектепте болатынбыз. Сол мүмкін сол кісінің еңбегі шығар қазіргі бүгінгі жетіп отқан жетістігіміз. Өзіміздің қобызым болған жоқ. Сөйтіп ағай складтан бір қобызды алып, оның қылын тағып, баптап 2-3 күн мен үшін жаңағы үйінде дайындап жүр екен. Сол қобызбен бітірдім мектепті. Жаңағы конкурстарға бардық, Астанаға барып, бұйырып бірінші орын алып келдім. Ағайым мәз, бүкіл мектеп мәз. Мектеп бітірген кезде жаңағы қобызды алып қалады менен. Енді ол мектептің қобызы ғой. Өзім қобыз аламын. Жаңа қобыз. Бірақ ол қобызым, алған жаңа қобызым, жаңа бұрынғы қобызыма мүлдем жетпейді да дыбысы. Бірінші курсқа түсіп, осында шабыт халықаралық фестиваль болады үлкен. Мен жаңа кафедраға барып, мен қатысайын, конкурстан аламын, бұйырса алуым керекпін деп, абыройларыңызды сақтаймын деп. Бір күні ағайымыз оған айтты жаңа, ұстазым Алматыда. Осы конкурсқа барайын деп жатсың ба, сен кел деп, Алматыға келші деп. Сөйтіп ағайымыз жаңа қобыз береді маған. Сол кісінің берген қобызы әлі күнге дейін қолымда. Оны құдай бұйырса өмірімнің аяғына дейін сақтап өтетін шығармын. Ұстазымның берген мұрасы деп. Менің өнерге деген талғамымды ашқан тағы бір ұстазым бар. Ол композитор ағамыз Қуат Шілебаев деген кісі. Батырхан Шүкенов ағамыздың бүкіл әндері, Отан ана, көптеген қазақ альбомдарын шығарған сол кісі. Мен шәкірт ретінде қасында алып жүрді ол кісіде. Сөйтіп бірінші жұмысымыз фильмдерге саундтрек жаза бастадық. Соның бірі Шал деген фильм. Одан бері енді өзімнің құрған Намат деген этнофольклорлық тобым болды. Ол топпен де әлемнің жартысын аралап келдік. Соның бірі Франция қаласында, ЮНЕСКО сахнасында студентке ол жақта өнер көрсету енді үлкен жетістікті ол. Енді одан бөлек 2016 жылы Димаш бауырыммен таныстым. Гастрольдерді бірге шығып, жеке нөмірлер орындап. 2017 жылы ол бала I'm Single конкурсына барып, бүкіл әлем таң қалып. Содан жаңғы ректорымыз ең мықтыларды жинап бізді жіберді жаңғы конкурсқа. Енді біз самолеттан түсе салған кезде біздің алдымызда 500 адам фанаттар бізді күтіп тұр екен сол кезде. Димаштың достары Димашты қолдауға келе жатыр деп. Енді ана сезімді айта алмаймын, енді кинодағыдай болды шынымен. Туымызды желбіретіп бізді күтіп алды. Біз енді көз жасымызды әрең ұстап отты ана жақта. Енді сөйтіп жеке концерттермен шыға бастадық Димаштың. Құдай қосқан жарым бар, бір ұл бір қызым бар. Бір сөзбен айтқанда әке шешеме, жұбайыма көп рахмет айтамын. Енді солардың қолдаусыз ұзаққа бармас па едім деп ойлаймын. Енді қай елде болмасақ та өз елімізден, өз жерімізден, өз үйімізден артық ешқандай жер жоқ екенін түсіндік. Біздің құндылығымыз тарихта, ал күшіміз бірлікте. Сондықтан бірге болайық ағайын.